Баршаңызға сәлем, достар! Сіздермен бірге Айгерім. Келіп жеткен ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Наурыз мерекесі елімізге, әр отбасыға құт береке, молшылық, табыс алып келсін деймін. Наурыз мерекесіне міндетті түрде Наурыз көже дайындалады. Әр өңірде әр түрі дайындалады. Ал мен сіздерге өз нұсқаммен бөлісетін боламын. Бізге керегі жылқының еті, шұжығы, бидай, арпа, тары, қызылбұршақ. Қызылбұршақтың орнына негізі жүгері қолдансаңыздар болады. Мен жүгері таба алмағасын, қызылбұршақты қосайын деп жатырмын. Құрт және айран керек болады. Осы жеті заттан менің наурыз көжем тұратын болады. Енді етімізді салмас бұрын, мен осылай шұжығымды инемен тесіп аламын. Ыдысымызға осылай толтырып су құямыз. Етімізді салып, қайнатып, пісіретін боламыз. Дәміне қарай тұз қосамыз. Бетін жауып, бір қайнағанын күтеміз. Енді етіміз қайнағанша, бидайымызды, арпамызды, бұршағымызды тазалап жуып, бұқтырып, 30-40 минуттай суда қайнатып пісіріп аламын. Міне, мен етім қайнады. Енді бетінде көбігін міндетті түрде осылай алып тастауымыз қажет. Жай отта етімізді піскенше 2-2 жарым сағатта шамамен пісіретін боламыз. Енді құртымызға ыстық сорпа құйып, кішкене қойып қоямыз. Ол жібегеннен кейін барып, осылай езіп аламыз. Міне, мен етім жұп-жұмсақ болып пісті, шамамен 2-2 жарым сағатта қайнады. Енді сорпамыздан бөлек алып шығамыз. Сорпамыз мөп-мөлдір таза болуы үшін осылай сүзгіден бірнеше рет өткізіп алыңыздар. Енді қайнап тұрған сорпамызға жаңа пісіріп қойған бидайымызды, арпамызды, қызылбұршағымыздың бәрін біртіндеп салып шығамыз. Және де тарымыз бізде піспеген, тарымызды саламыз. Тарымыз піскенше 10 минуттай қайнататын боламыз. Енді біздің тарымыз піскенше етімізді ұсақтап көбіктерге турап шығамыз. Етімізді сорпамызға саламыз. Және де жақсап тұрып араластырамыз да, отымызды сөндіреміз. Шұжығымызды да әдемілеп турап шығамыз.
Енді бөлек ыдысқа кішкене біз наурыз көжемізден құйып аламыз. Енді дәміне қарай жаңа езілген құртымызды қосамыз. Жақсап тұрып араластырамыз. Және ең соңында біз айранымызды қосатын боламыз. Достар, егер видео рецепт ұнап жатқан болса, каналыма тіркеліп, қоңырау белгісін басып қойыңыздар. Алда әлі өте керемет рецепттер шығып тұрады. Міне біз наурыз көжеміз дайын болды, өте дәмді болып шықты. Біреулер кеспе қосып жатады, ол енді әркімнің өз қалауы. Міндетті түрде осы рецептпен дайындап көріңіздер, дастарханға ұсына берсеңіздер болады. Сіздермен болған Айгерім, келесі кездескенше, ұлысты ұлы күні құтты болсын ағайын!